Атырау облысы Мақат ауданы Бәйгечебе мектеп бекжай кешенінің 9-шы сынып оқушысы Сұлтанбекұлы Тілеуқабыл. Шексіз әлем фестивалінде телевизиялық сюжет номинациясында менің отбасымның тарихы атты бейнефильмді ұсынамын. Биыл соғыстың аяқталғанына, яғни ұлы жеңіске 80 жыл. Бұл адамзат тарихындағы ең қасіретті, ең қанқұйлы соғыстардың бірі. 1945 жылы аяқталған бұл сұрапыл соғысқа Кеңес одағынан 34 миллионнан астам азамат аттанды. Соның ішінде қазақ халқы да өз ерлігін танытып, ұл-қызын соғысқа жұмылдырды. Сол сұрапыл соғыста болғандардың бірі менің атам Оңайбаев Есбол Рысқали. Ол ел басына күн туған шақта, жастығына қарамастан отан қорғауға берім бекен байлап, Майдан аласына аттанды. Оның ерлігі сол сұрапыл күндердің үнсіз куәсі. Есбол Оңайбаев, Атырау облысының құрметті азаматы, құрмет орденінің иегері. Қанды қол соғысты көріп, фашистердің тұтқынына түссе де, қиындыққа берілмеген жан. Жеңістің тәтті дәмін татуға тамшыдай болсын, үлесін қосқан батырдың немересі болу үлкен жауапкершілік. Мереке сайын сізді құттықтап келетін жанның қатары көп еді. Ал бүгін өзіңізді және ерлігіңізді еске алу үшін келіп отырған халықтың қарасы қалың. Сізге деген сағынышымды сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Ел алдында өтеп кеткен парызыңызды ұрпақтан ұрпаққа жеткізу біздің борышымыз. Рахмет сізге, ата. Біз оның ұрпақтары. Есбол атаның ерлігімен өмір жолын әрдайым мақтан етеміз. Оның ерлігі мәңгілік тарихта.